وَمَنْ يُرِيدْ أَنْ يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا كَأَنَّمَا يَصَّعَّدُ فِي السَّمَاءِ. Енді мына бір аятқа қатысты бір насихат айтайын. Алла Субхана Тағала Құранда айтады: Алла Тағала кімді тура жолға салғысы келсе, яшрах садраху лил ислам, оның кеудесін исламға қарай бұрады. Яғни Алла Тағала кімді тура жолға түсіргісі келсе, оның кеудесін исламға қарай бұрады. Яғни оның жүрегін сондай қылады, таухид, иманды қабыл ететіндей қылады дейді. Яғни Алла туралы айтқан кезде, иман туралы айтқан кезде, ақырет туралы айтқан кезде, оның иманы, жүрегі соны қабылдағысы келіп тұрады, қабылдап тұрады, тыңдай бергісі келеді. Осы аят туралы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сұраған кезде, пайғамбарымыз не дейді? Жүрекке нұр кірген кезде жүрек кеңейеді, ашылады. Сол жүректің нұрлануының бір белгісі бар ма? Біздің жүрегіміз нұрлы ма, жарық па, немесе жүрегіміз қап-қара ма? Соның бір белгісі бар ма? Пайғамбарымыз не дейді? الإنابة إلى دار الخلود والتجافي عن دار الغرور والاستعداد للموت قبل النزول. Оның белгісі бар дейді. Кімнің жүрегі нұрлы, жарық, кімнің жүрегі қараңғы, қара екенінің белгісі бар. Ол الإنابة إلى دار الخلود дейді. Яғни мәңгі ақыретке асып тұрады дейді әлгі адам. Жәннатты аңсап тұрады дейді. Арғы өмірді, өлімнен кейін өмірді қалап тұрады дейді. Яғни оның қатты уайымы бұл дүние емес, әлі арғы өмір дейді. Қабірім қалай болады екен, қабірімдағы сұраққа жауап бере аламын ба екен, ақыретте аллаға барған кезде мен қандай күйде болады екен, кітапшамды, амал кітапшамды, дәптерімді оң қолымнан берем екен, сол қолымнан берем екен, жәннатта айтылған нығметтерді есіне алады, соған асығады. Жәннаттағы өзендер, көлдер, ең жоғарғысы Аллах Тағаланы көруге асығады, Алланың разылығына асығады. Сондай жүрек және ал дүниеден алыстауға тырысады дейді. Яғни дүние әңгімесі жүріп жатса, күнәлі нәрселер айтылып жатса, болып жатса, одан қашуға тырысады. Және өлім келместен бұрын өлімге дайындалады дейді. Міне соның жүрегі нұрлы. Алла Субхана Тағала ондай жүректі кімге нәсіп етіп білесіздер ме? Ондай жүректі Алла Тағала жақсы көрген адам, Алла Тағала жақсы көрген адам. Алла Тағала бізді жақсы көре ме, жақсы көрмей ме, оның қандай белгісі бар? Ғалымдарымыз айтады, егер сен күнә істейін деп жатқан кезде, бір күнәға ниетің пайда болып, күнәні істейін деп жатқан кезде, сен өз-өзіңді тоқтат. Қой, істемей қойыңшы. Бір нәрсе айтқың келді, өсиет болсын, ғайбат болсын, бір нәрсе көргің келді, қолмен болсын, басқа дене мүшесімен сен бір нәрсе істеген келді, күнәлі нәрсені. Бірақ өзіңді тоқтата білдің. Міне Алла сені жақсы көретін белгісі осы дейді. Және екінші, сен күнәлі істер жасап қойдың, бірден тәубе жасадың. Сен жасап қойдың күнәні, бірақ бірден Алла Тағала саған тәубе жасауға мүмкіншілік берді. Бірден Алладан кешірім сұрап, жылап, өкініп сол нәрсеге сондай тәубе қылдың. Бұл да Алла сені жақсы көреді деген белгісі. Алла Тағала кімді жақсы көрсе де, өлместен бұрын оған көп жақсылық жасатады. Көп жақсылық жасатады. Садақа көп береді, намаз көп оқиды, Құран оқиды. Сондай халде Алла сондай оның жаман айтады. Алла кімді жақсы көрсе, сүйсе,